Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде Ойсарап. Студиямыздың бүгінгі қонағы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы, Алматы облыстық филиалы. Істердің электрондық макеттерін бақылау, заңды және жеке тұлғалармен жұмыс басқармасының бас сарапшысы Мұхамметжанова Мира ханым. Мира Мұхамметжанқызы, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Алғаш сұрақ, өткен 10 айда әлеуметтік салада көрсетілген қызметтер қорытындысы бойынша мәлімет бере кетсеңіз, қанша қызмет көрсетілді, қанша қаржы төленді, жалпы қанша төлем түрі қарастырылған? Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамының Алматы облысы бойынша әлеуметтік қамсыздандыру блогының басты бағыты ол зейнетақы мен жәрдемақыға тапсырылған құжаттардың толықтығын тексеріп, макеттерді қалыптастырып, әрі қарай уәкілетті органға жіберу. 2023 жылдың 10 айының қорытындысы бойынша әлеуметтік салада 188.524 мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның ішінде 122.190-ы жаңа тағайындау, республикалық бюджеттен 68.843, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан 53.347 қызмет көрсетілді. Енді қазіргі таңда азаматтардың жәрдемақыға өтініш беруін оңтайландыру, тездету мақсатында қандай тәсілдер қолданылады? Ол электронды үкімет веб-порталы арқылы, банк қосымшалары арқылы, және отбасылық цифрлық карта енгізілді. Сол арқылы және сондай-ақ өтінішті тікелей азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына аяқтай келіп тапсыруға болады дейсіз ғой? Құжаттың дайындалуы әзір бөлінеді ғой, мысалы 3 жұмыс күні, 5 жұмыс күні деген сияқты. Осындайлар бар ма? Жоқ, бірден. Бар. Құжаттың дайындалу күні 5 жұмыс күні. 5 жұмыс күнін құрайды. Енді мына әлеуметтік кодекске кеңірек тоқтала кетсеңіз, қашаннан бастап іске асырылып келеді, қашан қабылданды? 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан Республикасында әлеуметтік кодекс күшіне енді. Әлеуметтік кодекс бірнеше заңның жиынтығынан құралған 5 бөлім 267 баптан тұрады. Әлеуметтік кодекстің басты жаңалығы азаматтарды әлеуметтік қамсыздандыру және зейнетақымен қамсыздандыру болып табылады. Зейнетақымен қамсыздандыру құқығы ерлерге 63 жасқа толғанда, әйел адамдарға 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап 61 жасқа толғанда ие бола алады. Мынау экологиялық қауіпті аймақтар дейді. Төтенше және ең жоғары радиациялық қатер бар аймақ тұрғындарына қандай қызметтер көрсетіледі? Төтенше және ең жоғарғы радиациялық қатері бар аймақтарда 1949 жылдың 29 тамызы мен 1963 жылдың 1 шілде аралығындағы кезеңде кемінде 5 жыл тұрған азаматтарға Семей ядролық сынақ полигонындағы ядролық сынақтардың салдарынан зардап шеккен азаматтарды қорғау мақсатында Қазақстан Республикасының заңына сәйкес ер адамдар 50 жаста, әйел адамдар 45 жаста жасына байланысты зейнетақыға шығуға мүмкіндігі бар. Коэффициент дейді бұрында жағы Атырау, мұнай-газ, газды аймақтарымызда қауіпті. Маңғыстау, оның үстіне мына Аралдың суы азайғанда Қызылорда облысында да коэффициент төленеді, болмаса жәрдемақы төленіп келетін білетін едік. Мүгедектігі бар адамдардың әлеуметтік қорғалуға қандай құқықтары бар? Мүгедектігі бар адамдардың қорғалуға құқығы ол мүгедектігі бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы тағайындауға құқықтары бар. Еңбекке қабілеттілігінен айырылу жағдайы бойынша әлеуметтік төлем төленеді. Және мүгедектігі бар баланы асырап отырған, тәрбиелеп отырған анаға немесе әкеге төленетін мемлекеттік жәрдемақы түрі бар. Және бірінші топтағы мүгедектігі бар адамға күтім жасайтын адамдарға төленетін әлеуметтік төлем қарастырылған. Ол жаңағы аудандық болмаса облыстық қамсыздандыру бөлімдерінен бөлінеді ақша. Өткені жаңағы зағиптар бар, көзі көрмейтін, оларды жаңағы сервистік қызмет көрсету орындарына апару керек деген сияқты. Жүре алмайтындар жаңағы қол арбасын итеріп жүретін деген көмек беріледі ғой қасындағы күтушіге де? Беріледі. Мына бірінші топтағы
бала кезінде мүгедекті бар азаматтарға асыраушыдан айырылу жағдайы бойынша төленетін мемлекеттік жәрдемақыны тағайындау тәртібі қандай? Бүгінгі таңда мүгедектігі бойынша асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша берілетін мемлекеттік жәрдемақыны қатар алу құқығы қарастырылып отыр. Әлеуметтік кодекстің 177-ші бабына сәйкес бала кезінен мүгедектігі бар 18 жасқа толмаған балаларға асыраушысынан айырылу бойынша әлеуметтік жәрдемақы қайтыс болған асыраушысының қарауында болмауына қарамастан белгіленеді. Ал 18 жастан асқан бала кезінен мүгедектігі бар азаматтарға қайтыс болған асыраушысының зейнетақысынан бөліне ма? Жоқ, қайтыс болған асыраушысының асырауында болуын сот шешімімен растау қажет. Бұл тағайындау тәртібі. Бірінші топтағы мүгедектігі бар адамдарға күтім жасайтын жандарға жәрдемақы беріледі ме? Оларға қандай талаптар қойылады? Беріледі міндетті түрде. Бірінші топтағы мүгедектігі бар адам және күтім жасайтын адам тұрғылықты жері бойынша бір аудан қала шегінде тұруы қажет. Бұл басты жаңағы талап. Күтім жасайтын адам психикалық және наркологиялық денсаулық орталықтарында есепте тұрмауы қажет. Сосын енді адам болғасын мүгедек болса да түрмеге түседі ғой. Оларға да қызмет көрсетуші беріле ме? Ол сол жерде бірге жату керек пе? Қылмыстық атқару жүйесіндегі бірінші топ мүгедектігі бар азаматтарға күтімді жүзеге асыратын адамдарға бірінші топ мүгедектігі бар азаматтардың күтімі бойынша берілетін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы қарастырылған. Осы орайда бірінші топ мүгедектігі бар азамат және күтім жасайтын адам қылмыстық атқару жүйесіндегі бір мекемеде болуы қажет. Бұл басты талап. Жәрдемақы тағайындауға өтініш беру қылмыстық атқару жүйесі әкімшілігі тарапынан ықпалдасады. Жәрдемақылардың мөлшері қандай? Мына бала санына байланысты беріледі ме? Жоқ, қанша бала болса да бір деңгейде тұра ма? Мысалы 5 бала, 6 бала, 7 бала, 8 бала. Көп балалы отбасы жайында сұрап отырсыз, иә? Бүгінгі таңда көп балалы отбасыны қолдау Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодекс аясында жүзеге асырылады. Осы кодекстің Қазақстан Республикасында тұрақты тұратын Қазақстан Республикасының азаматтары және қандастарға қолданылады. Ол дегеніміз құрамында 4 және одан көп баласы бар. Қазақстан құрамында бірге тұратын 4 және одан көп кәмелеттік жасқа толмаған балалары бар. Кәмелетке толған жағдайда жаңағы білім беру мекемесінде күндізгі оқу нысаны бойынша білім алатын балаға 23 жасқа дейін 23 жастан аспау керек, 23 жастан жасқа дейін төленеді. Көп оқу орнын бітіргенше дейсіз ғой? Оқу орнын бітіргенше, бірақ бала 23 жастан аспау керек. Сондай отбасыларға, сол отбасылар көп балалы отбасылар болып саналады. 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап енгізілген өзгерістерге сәйкес өтініш беруші көп балалы отбасына жәрдемақы тағайындау туралы өтініште бірге тұратын балаларын көрсете отырып, олардың бірлескен тұрғылықты мекенжайын растау қажет. Егер ерлі-зайыптылар арасында неке бұзылған жағдайда балалардың ата-ананың біреуімен бірге тұруы сот шешімімен расталады. Жәрдемақының мөлшері айлық есептік көрсеткішке байланысты белгіленеді және бала санына қарай төленеді, жаңағы сұрағыңыз. Бала көбейген сайын ақша артады дейсіз ғой? 4 балаға 55304 теңге, 5 балаға 69138 теңге, 8 және одан көп балаға 81852 теңге, қосымша әр балаға 4 айлық есептік көрсеткіш қосылады. Әр балаға жаңа сіз айтқан мөлшер ғой ақшаның, иә? Жақсы екен. Енді мына әлеуметтік кодекс қабылданғалы бері мемлекеттік жәрдемақылар төлемі артты ма? Және қай санаттағы адамдарға тағы да қосылды?
2023 жылғы 1 шілдеден бастап Қазақстан Республикасының Әлеуметтік кодекс аясында Әлеуметтік кодексінің күшіне енгендігін ескере отырып, бірқатар мемлекеттік жәрдемақылар төлемдерінің мөлшері ұлғайды. Ол марапатталған аналар деген жаңа термин қалыптасты. Ол біздің алтын алқа, батырана, бірінші, екінші дәрежелі ана даңқы ордендерімен наградталған аналарға 7,4 айлық есептік көрсеткіште, яғни 25530 теңгеге ұлғайды. Және саяси құрғын сүргіндер құрбандарына 1,123 айлық есептік көрсеткішке ұлғайды. Ол дегеніміз 4244 теңге. Және мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырған анаға немесе әкеге төленетін алушыға, қамқоршыға тағайындалатын ай сайынғы жәрдемақы 65313 теңгеге ұлғайды. Мына арнаулы мемлекеттік жәрдемақы тағайындау және төлеу қағидалары қандай? Арнаулы мемлекеттік жәрдемақы тағайындау және төлеу қағидалары Қазақстан Республикасының Әлеуметтік кодексінің 191 бабының 4-ші тармағына, 193 бабының 1-ші тармағына сәйкес мемлекеттік көрсетілген қызметтер туралы Қазақстан Республикасының заңының 10-ші бабының 1-ші тармақшасына сәйкес жүзеге асырылады. Арнаулы мемлекеттік жәрдемақы жәрдемақыға құқығы бар азаматтарға жәрдемақылардың өзге түрлеріне қарамастан төленеді. Енді осы арнаулы мемлекеттік жәрдемақының төлем түрлеріне тоқтала кетсеңіз. Төлем түрлері ол Ұлы Отан соғысының ардагерлері, Ұлы Отан соғысының мүгедектігі бар адамдарға теңестірілген адамдарға, Ұлы Отан соғысында қаза тапқан жауынгерлердің жесірлеріне, егер екінші рет тұрмыс құрмаған болса, және тағы басқа түрлері бар. Меніңше сол жерде саяси қуғын сүргін құрбандары да бар сияқты. Тылдағы ардагерлер. Тылдағы ардагерлер, иә, Ұлы Отан соғысы жылдарында Кеңес одағының батырлары, социалистік еңбек ерлері, 3-ші дәрежелі еңбек даңқы орденінің иегерлеріне және тағы басқа. Ал мына мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан да төлемдер жасалады ма? Міндетті әлеуметтік сақтандыру Қазақстанның халықты әлеуметтік қорғаудың басты нысаны болып табылғандықтан жұмыс істеп жүрген адамдарға әлеуметтік қауіп-қатер төнген жағдайда егер ол адам міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушы болса, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төмендегідей төлемдер төленеді. Ол дегеніміз жаңағы мүгедектігіне байланысты, еңбекке қабілеттілігінен айрылуына байланысты, жаңағы мүгедектік алып қалса жұмыс орнында, асыраушынан айрылу жағдайына байланысты, жүктілікке және босануға байланысты, және бір жарым жасқа толғанға дейінгі төленетін жәрдемақы. Жүктілікке, босануға, жаңа туған баланы асырап алуға байланысты қандай құқықтар берілген? Жүктілікке және босануға асырап алуға байланысты кірісінен айырылу жағдайы бойынша әлеуметтік төлемді алу құқығы туындаған күннен бастап төленеді. Жүктілікке және босануға байланысты кірісінен айырылу жағдайы бойынша демалыс күні берілген күннен бастап төленеді. Және жаңа туылған баланы немесе асырап алған баланы еңбекке уақытша жарамсыздық туралы парақта көрсетілген жаңа туған баланы асырап алған жұмыскерлерге демалыс берілген күннен бастап тағайындалады. Әлеуметтік аударымдарды есептеу нысан ретінде не ескерілген? Әлеуметтік аударымдарды есептеу объектісі ретінде ескерілген орташа айлық кіріс мөлшері әлеуметтік төлемді алу құқығы туындаған айдың алдындағы соңғы күнтізбелік 12 ай ішінде әлеуметтік аударымдарды 12-ге бөлу жолымен қарастырылған. Ай сайын дейсіз ғой. Міндетті зейнетақы жарналары, міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары, әлеуметтік аударымдар сомасы
қате аударылып кеткен жағдайда қалай қайта аударып алуға болады? Және бұл іспен кімдер, қандай мекеме айналысады? Міндетті зейнетақы жарналары, міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары, әлеуметтік аударымдар сомасы қате аударылған жағдайда оларды қайтару туралы функция мемлекеттік корпорацияға жүктелгендіктен жұмыс берушілер қате төленген әлеуметтік аударымдар мен зейнетақы жарналарының қате артық аударылған сомаларын осы уақытқа дейін, бүгінгі күнге дейін мемлекеттік корпорацияға тікелей жүгінген, өтініш берілген. Қазіргі таңда ол өтінішті онлайн тапсыруға болады. Ол дегеніміз электронды үкімет порталындағы әлеуметтік қамсыздандыру бөліміндегі қызметті тағайындап, өтінішті толтырып, оны электронды цифрлық қолтаңбамен қою қажет. Енді тұрғындардың көпшілігі мемлекет тарапынан берілетін төлемдер туралы білмегендіктен өзіне тиесілі жәрдемақыға болатын құқығы бар екенін білмей жатады. Жалпы бұқарамен жұмыс істейсіздер ме? Міндетті түрде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры акционерлік қоғамының Алматы облысы бойынша филиалының және еңбек әлеуметтік қорғау көші-қон департаментінің өкілдерімен облысымызда барлық аудандарда ашық есік күндері ұйымдастырылып, ол жерде мемлекеттік қызметтер мен өзгерістер жайында түсіндіру жұмыстары жүргізіледі, және мемлекеттік қызметкерлермен кездесулер болады. Енді осы кәсіби маман ретінде тұрғындарға ақыл кеңесіңізді айта кетсеңіз, жәрдемақы алу үшін қандай құжат жинау керек, нені басты назарда ұстау керек деген секілді. Жәрдемақыға өтініш берген уақытта әлеуметтік заң жүзінде көрсетілген әр, мысалы, мемлекеттік жәрдемақыға өзінің жиналатын құжаттардың тізімі болады, сол құжаттарды толыққанды тапсыру қажет. Жұмыспен қамту басқармаларын алатын шығар енді? Әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасы бар, оның бөлімдері бар. Әлеуметтік қамсыздандыру блогы, яғни біздің блогтан ала алады. Түсінікті. Тағы да бір айта кететін жайт, зейнетақы мен қамсыздандыру құқығы әйел адамдарда 61 жасқа толғанда жүргізілсе, ол 2028 жылдың 1 қаңтарына дейін ғана белгіленген. 2028 жылдың 1 қаңтарынан бастап 61 жарым жаста, 2029 жылдың 1 қаңтарынан бастап 62 жаста, 2029 жылдың 2030 жылдың 1 қаңтарынан бастап 62 жарым жаста, және 2031 жылдың 1 қаңтарынан бастап толық 63 жасқа толғанда жасына байланысты зейнетақыға шығуға құқығы бар. Ерлерде де солай ма? Өсіп отыра ма? Жоқ. Жоқ. Әйел адамдарға қатысты. Ерлер 63 жаста шығады. Гендерлік тепе-теңдікті аламыз дейсіздер ғой. Енді Мира Мұхамеджанқызы студиямызға арнайы келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Қадірменді көрермен, бізге берілген уақыт осымен мәресіне жетті. Эфирде келесі көріскенше күн жақсы болсын.